Олимпиада чемпионы Вейл Баркер кубогының иегері Серік Сәпиев спорттан кеткен жағдайда мемлекеттік қызметке ауысуы мүмкін. Талғар ауданы Бесқайнар ауылының төрінен орын тепкен Арыстан лицейінде өткен кездесуде чемпион осылай деп мәлімдеді. Серік әскерлер спорт клубының мүшесі. Спорттағы алғашқы табысына да әскерлер арасында әлем чемпионатында қол жеткізген болатын. Сондықтан да Лондондағы табысынан кейін еліміздің қорғаныс министрі оған капитан шенін табыс еткен. Арыстандықтар да чемпионды ыстық ықыластарымен қарсы алды. Әскерлер чемпионға арнап өз өнерлерін көрсетті. Кездесу барысында чемпион лицей оқушыларының сұрақтарына жауап берді. Болашақ жоспарлар туралы ой бөлісті. Бүгін бізге Серік Сәпиев келуіне мен өте қуаныштымын. Бұл біз үшін өте үлкен құрмет. Және де мен өзім Серік Сәпиев сияқты боксшы болғым келіп тұр.